бір кісі туысқан үйіне келеді, келсе әлгі туысқаны өлердей мас кроватта жатыр екен, есін білмей. Бұл кісі ары жүріп, бері жүріп сөйлесе алмайды да, негізі сыйлыққа мына кітапты алып келген, Мұхаммед пайғамбар өмір жолы, осы кітапты төсегінің басына қойып кетеді. Арада бір апта өткен уақытта бағанағы мас туысқаны бұл кісіге хабарласады. Өткенде келгеніңді білдім, басыма кітап қалдырып кетіпсің. Мен сол күні дейді, осы уақытқа дейін ішіп жүргеніме қатты қынжылып, өзімді жеңе алмағаныма қатты күйініп, бүйтіп өмір сүргенше өлгенім артық қой деп, соңғы рет өліп ішкенмін де, осыдан кейін өз-өзіме қол жұмсаймын деп. Сөйтіп ойлап іштім, сенің келгеніңе хабарым жоқ, оянсам басымда кітап тұр екен, сол арқылы сенің келгеніңді білдім. Сөйтіп не істеймін деп отырып бағана кітап ашып қарай бастадым дейді. Осы кітапты ашып алғашқы бетінен бастап оқып ішіне қарай қызық кіріп кеттім. Сөйтіп бірінші рет оқығаннан кейін мен өмірімде бір өзгеріс болу керектігін түсіндім, және сол өзгерісті өзім жасау керектігін түсіндім. Осы кітапты оқып мен бойымдағы бүкіл жаман қасиеттерді арылып, пайғамбар сөздерінің бойындағы жақсы қасиеттер бойыма қалай сіңе бастағанын байқай бастадым дейді. Осы кітап былай айтқанда бір адамның өмірін, айтқанда өзіне қол жұмсаудан құтқарып қалған кітаптың бірі. Мұхаммед пайғамбардың өмір жолы 870 беттен тұрады, шамамен 900 бет. Және бұл кітаптың ерекшелігі мұнда, енді Мекке Мәдина кезеңі бар екен, онсыз да аян. Одан да ерекшелігі мұнда QR код аудиосы бар. Яғни кітаптың әр тақырыбының бетінде QR код бар. Сіз оны сканер жасап, осы әрбір тақырыптың аудиосын тыңдай аласыз. Әзірет Әли көз ілеспес шапшаңдықпен қарсыласы Уәлидті қылышпен екі мәрте шауып шаруасын бітірді. Не болғанын түсінбеген көпшілік абдырап, аң-таң қалысты. Мысалы, ыдыс жуып жүріп, машина айдап келе жатып, немесе көшеде серуендеп келе жатып, таңертең спортпен айналысып жүріп, аудиосын тыңдай аласыз. Және бұның ерекшелігі, бұл аудиода кәдімгідей эффекттер бар. Мысалы, садақтың ұшқаны, баланың жылағаны, қылыштың бір-бірімен кескілескені, аттың кісінегені деген секілді бүкіл эффекттер бар. Тыңдап отырып, тура көз алдыңыздан кино өтіп жатқан секілді сезімде боласыз. Мынау соның орысшасы. Және көпшілік сұрайды, адамзаттың асыл тәжі кітабынан бұл кітаптың не айырмашылығы бар деп. Адамзаттың асыл тәжі 540 беттен тұрады. Пайғамбар сөйлесем, Мұхаммед пайғамбардың өмір жолы деген кітап адамзаттың асыл тәжі кітабына қарағанда өте толыққанды жазылған. Бет санында байқау тұстар ғой, кемінде 300 бет өте көп. Мұндағы әрбір оқиға кәдімгі тарихи дәлелдермен келтірген. Мысалы, Пайғамбар сәлем алғашқы Меккеден Мәдинаға сапарға шыққан уақытта, хижрет еткен кезде, Құба мешітін салдырған уақытта қасында қаншадан болды, сағат қаншада келді, қанша кірпіш тасыды, Мединаға сағат уақытының қай бөлігінде келді деген секілді бүкілі толыққанды жазылған. Сол үшін өте ерекше, тілі өте көркем, және бұны ең мықты мамандар әдеби көркем сөздермен көркем деген, сондықтан оқыған уақытта тіл май, жаңағы тілдің майын тамыза деген секілді оқыған адамды бірден бауырап алып кетеді. Адамзаттың асыл тәжінде осында QR код бар, бірақ мұнда бағана айтқан секілді эффекттер жоқ, тек қана кәдімгі адамдардың баяндауы арқылы берілген. Мына кітап бұл адамзаттың асыл тәжінің орысшасы. Достар, екі кітапты өте ерекше, екі кітапты сыйлыққа берсеңіз де болады, және жыл сайын кемінде бір рет немесе екі рет оқып тұрсаңыз, сіздің иманыңыз, ешкім сізге уағыз айтпай-ақ, өте жоғары деңгейде тұрады. Сіз пайғамбардың бойындағы жақсы, әдемі, көркем мінездер, әдеттер, әрекеттерді өзіңіздің бойыңызда қалай сіңіріп жатқаныңызды байқамай қаласыз. Сіздің үлгі тұтатын адамыңыз пайғамбарға айналады. Кез келген бір жағдайға сәйкес келген уақытта, істесем бе екен, істемесем бе екен деген дилеммаға тап келген уақытта, сіздің басыңызда егер менің орнымда пайғамбар сәлем болса, ол не істер еді деген сұрақ бірден жауапты шешіп береді. Сіз пайғамбар сәлем секілді соған ұқсап әрекет ете бастайсыз. Сол үшін бұл екі кітапты керемет. Егер орысша оқитын болсаңыз, орысшасында оқыңыз, басқаларға сыйлаңыз, және басқалардың пайғамбарға махаббатын оятуға осы арқылы себеп бола аласыз. Сондықтан екі кітап та пайғамбарымыз жайлы ең жақсы кітаптардың бірі.